ЮНЕСКО клубы көркем өнер лицейінің 12 тәрбиеленушісі халықаралық суретшілер көрмесіне қатысты. Сол сында тек Хушнуза Киргизбаеваның Шайхана атты туындысы орындалуы жағынан қазылар алқасының көңілінен шығыпты. Жерлесіміз 6000-ға жуық үміткермен өнер таластырып дипломант атанды. Халықаралық суретшілер көрмесі Финляндияда 1971 жылдан бері дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Биыл аталмыш байқауға 77 елден 5800-ден астам жастарын қатысыпты. Оған жергілікті көркемөнер лицейінен 12 жұмыс ұсынылған. Хушнуза Киргизбаева ауқымды көрмеге Шайхан атты туындысын жолдапты. Жерлесіміз өз еңбегінде еркін стильді таңдаған. Суретінің бояуы қанық. Оның бұл жұмысын маңдайалды мамандар жоғары бағалап, жеткіншек дипломға ие болды. Я изобразила Чихана Узбекистана. Өзім Өзбекстанда тудым. Қазақстанға көшіп келгеніме 8 жыл болды. Мен қазақ елінің азаматы болғандықтан осы елде тұрып жатқан барлық ұлыстардың мәдениеті мен дәстүріне құрметпен қараймын. Мына суретімді мен 3 апта салдым. Мұнда Өзбекстанда өсетін жеміс-жидектер бейнеленген. Бай дастарханның басында менің атам отыр. Суретті салуда гуашты және жемістер анық көріну үшін қанық түстерді қолдандым. Ұстаздары Хушнузаның болашағынан үлкен үміт күтеді. Салған суреттер адамға ой салатын ерекше дүниелер дейді. Бүгінде халықаралық байқаудың беделі артып келеді. Оған жылда түрлі мемлекеттен 6000-нан астам шын дарын қатысады. Сондықтан Хушнузаның дипломат атанғаны біз үшін үлкен қуаныш. Жалпы халықаралық көрменің қорытындысы бойынша 37 дарын бірінші орынға ие болып, 624-ті дипломант атанды. Соның ішінде жерлесіміз Хушнуза Киргизбаева да бар. Берік Қасен, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.